Мына бизде көбүрөөк калаларда кээ бир жерлерде бар мешитке алха салха кээни бара берет. Кеше бирөө шортик менен жүр. Эй мынау не десем мынау тобуктан сал жогорку боло берет бул. Мен оган айтып атырмын, сен осы шортигиң менен тойго бара аласың ба? Жок, барамайм. Неге барамайсың? Уят кой. Адамдардан уяласың да Кудайдан уялмайсың ба? Мен биз ошол жерден кетемиз. Мен биз ошол жерде сынып кетемиз. Мен ошол жерде биз өзүбүздүн мусулманчылыгыбыздын тамырына балта чабабыз. Өзүбүздүн шынымен бир мусулман эмес, бир мунафык, бир пасык экендигибизге өтө үлкөн бир далил болот ошол жерде. Кудайдан коркпайсың, Кудайдан уялмайсың, бирок адамдардын алдына барганда каяктагы бир алкаш бир нас басканның тойына костюм шалбарларды киеп, онын карыны чыгарып, аз гана сакалың болсо, кеше азанда алган сакалыңды, ойбай, мен тойго бара жатырмын деп сакалыңды кырып, неше түрлү атырларды сеуип барасың. Ол жерде бар жақсы бір өсиет насихат айтылса мейлі екен. Ол жерде бар шайтанның еркегі мен шайтанның ұрғашылары өлең айтып сайыныңда тұрған уақытында Алланың ләнеті, Алланың қарғысы жауатын жерге сондай бір әдемі тап тыйнақтайды боп киініп барасың. Ал бірақ Алла субхана ва тааланың зікірі, Құран, пайғамбар саллаллаху алейхи ва салламның ұлық хадистері айтылатын жерге парасатсыздай бір ақылы жоқ бір дінсіз адамдай киініп бару бұл өте үлкен жиіркеніш нәрсе. Әлбетте бір жап жаңа киім емес, жап жаңа киім киюді да кімге нәсіп етеді, кімге нәсіп етпейді, бірақ киімді тазасында киіп мешітке келу керек. Мешіт Аллах субхана ва тааланың ұлық орны. Адамзаттың тәубесі қабыл болатын орын. Адамзат не сұраса да уялмастан сұрайтын орын. Не сұраса адамзат уялмастан сұрай алады. Әкеңнен де, аға ініңнен де, туған туысқаныңда сұрасаң, ол бер дейді. Сұрағаныңды бер дейді. Қана, бірінші сұраған береді де, ертең таптың ба, таппадың ба? 10 күннің ішінде таппасаң, саған үш отшеге айналады дейді. Осында бар арамқор, процентқор болған адамдар да бар. Процентті жағып қойдым, енді сен төлей бересің дейді. Мешіт бұл Аллах субхана ва тааланы сонда бар ұлық орындарынан ағайындар. Аллах субхана ва тааланы баршаларыңыздың ниеттеріңізді қабыл қысын. Садақа қауіп-қатерден қорған, бәледен пана. Құрметті мұсылман бауырлар, енді сіздер Каспи Кезет қосымшасы арқылы Жәннәтул Фирдауси қайырымдылық қорына садақа, зекет садақасы және садақаның өзге де түрлерін онлайн бере аласыздар. Аталған қосымшаны жүктеп, тіркелген соң төлемдер оның ішінде барлық төлемдер бағанына өтесіз. Одан соң қайырымдылық тетігін басып, Жәннәтул Фирдауси қайырымдылық қоры бағанын таңдайсыз. Әрі қарай төлем мақсатын жазып, өзіңіз қалаған соманы енгізесіз. Алла беріп жатқан жария, жасырын садақаларыңызды қабыл етіп, отбасыларыңызға береке берсін.